Армысыздар көрермен, халық болғаннан кейін ішінде неше алуан адам бар. Өзін мен балгермін, тәуіппін, бақсымын, дуалап беремін деушілер соңғы 20-30 жылда көбейді. Сәйкесінше, ондай адамдарға құлай сенетіндер, бар үмітін артатындар да көбейген. Бақсы, балгерлер әсіресе Тәжікстанда көбейіп кетсе керек, көшеде адамдардың алдын кес-кестеп жүргізбей қойған болар. Себебі Тәжікстан билігі бақсы балгерлердің қызметіне тыйым салуды ойластырып жатыр. Алдын ала айтып жатқандарына қарағанда, ондай адамдарды 6 ай қоғамдық жұмыстарға мәжбүрлеп жегіп қоятын сияқты. Әр ондай адамдарды алаяқ деп тану заңмен реттелуі де мүмкін. Тәжік билігі алаяқ деп танығысы келетіндерге сиқыршылар, бақсылар, балгерлер, тәуіптер және бойтұмар жасаушылар мен дем салған ішірткі жазып берушілер. Міне осындай мақсатпен Тәжікстанда қылмыстық және әкімшілік заңнамаларға түзетулер енгізілет, әрі олардың арнайы тізімі жасалады. Ал әзірге бақсы балгер қызметін көрсеткендерге айыппұл салына бастады. Алғашында 330 доллар айыппұл төлейді, қайталаса мойнына одан екесі, яғни 660 доллар салынады. Қазір Тәжікстанда тексеру жүргізіліп жатыр. Мақсат заңнамаға балгерлікпен, көріпкелдікпен айналысып, бойтұмар сатып, күн көретін алаяқтарға қатысты қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікті күшейтетін өзгерістер енгізу, алаяқтардың деректерін электрондық базаға жинау. Жалпы ондағы тексеру кешенді түрде қолға алынған. Тексеру халықтың бірнеше заң талаптарын орындауын қадағалаумен байланысты. Яғни Тәжікстанның дәстүрді мерекемен рәсімдерді ретке келтіру туралы, ата-ананың баланы оқыту мен тәрбиелеудегі жауапкершілігі туралы, ар-ождан бостандығы және діни бірлестіктер туралы заңдарының талаптарын аяқ асты етудің алдын алуға бағытталған тексерулер. Соның ішінде толып жатқан балгер, бақсы дегендерде назарға алынған. Себебі көріпкелдер мен балгерлер адамдарды қып-қызыл шығынға батыратын жағдайлар өте көп деп жатады. Алдына келген аңқау адамды бірте-бірте арбап миллиондаған ақшаға түсіреді. Ондайға душар болған отбасылардың талайы материалдық қиындыққа ұшырап ажырасып та кетеді. Бақсы балгер, көріпкелдер елдің үстінен байып жатыр. Мемлекетке пайдасы жоқ, салық органдарына да тіркелмейді. Ең бастысы, ондай жолды ұстанғандар елдің салт-дәстүрі мен тәлім-тәрбиесіне кері әсер тигізеді. Көрсетемін деген қызметі алдап арбауға негізделген. Заң осыны шектеу немесе жою ниетінде. Осы сияқты жағдай Тәжікстанда бұрында бір рет болды. Емдеймін деп әйелдерді жинап алып, көзбояушылықпен немесе сиқырлау жолымен олармен төсек қатынасын жасаушы тәуіптер көбейіп кеткен кез болды. Содан 2016 жылы Тәжікстанның парламенті қылмыстық кодекске әйелдерді сиқырлап төсек қатынасына тартқан тәуіптерді 3 жылдан 6 жылға дейінгі мерзімге түрмеге жабатын өзгерту енгізген болатын. Былтыр Түркменстан елде көріпкелдердің, емшілердің, бақсы балгерлердің қызметіне тыйым салды. Ондағы билік өкілдері бұл халықты бұзып, жұмыссыздық жағдайында ел экономикасына кер әсерін тигізетін айтқан. Сол кезде Түркменстанда қаржы мәселесі өткір көтерілген еді. Елдің қаржысын жымқырып бара жатқан топ бақсы балгерлер екені белгілі болған. Сөйтіп оларға қарсы шара күшейтілген. Нәтижесінде Түркменстанда жарнама туралы заң қабылданып, емшілердің, экстрасенстердің, көріпкелдердің, астрологтардың қызметтерін жарнамалауға тыйым салынды. Құқық қорғау органдары көріпкелдер мен емшілерді халықты бұзып, ел экономикасына кері әсер етті деп айыптады. Себебі олардың айлық табысы ондаған мың манатты құраған. Салыстырмалы түрде алсақ, бір манат шамамен біздің 130 теңгемізге тең көрінеді. Түркменстанда қыздардың бақсы балгерлерге ақшасы көп жігітке тұрмысқа шығуыма жол ашып беріңіз деп жүгінуі кеңінен етек алған деп жатады. Жалпы қай елде болсын тұрмыс нашарласа, жұмыссыздар көбейсе, бақсы балгерлер мен көріпкелдер тұмар істеп беретіндерде көбейетін болса керек. Таяуда Қырғызстан парламентінің депутаттарының бірі жарнама туралы заңға өзгертулер енгізу мәселесін көтерді. Мұндағы мәселе балгерлік, түс жору, дуа жасау, бақсылық, көріпкелдік сияқтыларды жарнамалауға тыйым салу.
Депутаттар жоғары технология мен ғылымның өрлеуі кезеңінде азаматтардың бақсы балгерлердің алдауына түсіп қалып жатқанына өкініш білдірген. Мүмкін бізде бұл нәрсені ойланып көруіміз керек шығар. Шыны керек, қалалар мен елді мекендерде бал ашамын, жолыңды ашамын, болашағыңды айтып беремін, ақшалы етемін, дуаны қайтарамын деген сияқты қызметтерді көрсетемін деушілер аз емес. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.